а мысалы әруақтың жасырғаны бостын болса мынау болмайды дейтін болса ол білмейді бұның өзі бірақ оңай нәрсе емес сенің ол ауруыңмен жалғанады ішіңде тұрған hmm. сол ауруларыңмен жалғанады да егерде оның бойындағы өзінде өрісінде анаудың белгісі болатын болса ол ол бұл ана теріс ақпаратқа жалғанып кетуі мүмкін да сондықтан біз үнемі оны тазартып отырамыз қадағалап отырамыз бақылап отырамыз бұл тұрған ғылым мектебі ғой үнемі hmm. оқытып отырамыз жетіліп отырмаса ол кез келген адамның алып шығу оңай емес сол сияқты қазір енді бізде еркектер аз өте ол әлі жалғанбай жатыр бірде бір еркек құранға жалған сырақат белгісін алып жатқан жоқ қазір себебі неге Бұл, себебі қазір мынау біздің бұрынғы ата жолының басынан қазір өсіп кетті яғни біз мына рухани шамалда болса оянып жетілген сайын қарама қарсылықта өсіп жатыр біз қазір намаз оқып осы құранға келген сайын оның қарсылығын іблісдесе намаз оқып жатыр соған сенің намазыңның өзін ібліс өзіне пайдаланып жатыр сол сияқты сен меккеге қажы болған сайын енді қа -қа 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 сол қажылықты меңгеріп жатқан ібілістің де адамдары көп ол қажылықты меңгеріп келді да келді де енді арақ ішіпжүр да міне сөйтіп жүріп мен қажымын деп ол теріс ақпарат қосып жатыр осындай осындай жағдайда енді біз жетіліп отыруымыз керек бірақ жетілуімізге бірінші мына назарбаев елң саясаты қарсы болып тұр да себебі неге кез келген жерде қазір бәрі арам әйелдеріміздің бәрі ол осындай сасық иіс шығарып жатыр тамаққа оды қосып беріп жатыр Сонда ізденіп жатқан еркектер үйінен қашуға дайын тұр да арада әйелдер мен екіертің араа соғыс болып жатыр ол не кішкентай ғана осы тазалық тамақпенен әйелдер мынау не деп жатыр біреулер айтады аға дейді мен сіздің осы айтқандарыңызбен мұртым, мұртымды қойып шамал өзіме жарасымды сақал қойып басыма тақия қиіп аяққа мәсі киіп сол осы ата дәстүрін қадам басып ем үйдегі перінің жыланы оянды да мені енді күн дұрыс болып жатыр дейді да сол сияқты мына үйіңнен кет енді болса тамағымды ішпесең деп осындай айтып жатқандар бар да бұның бәрі де осы біздің қазіргі әбілістің ұрпақтарының басқарып тұрғаны егерде осыған енді бірде бір, бір қарап енді мешітке біз бір кәз бар алмаймыз Мешке барсаң әйелдер бармен барады мешті бұлға жатыр мешті тұрған жынның ұясына ордасын айналып болды демек оныдіге дұғат тілегің жетпейді ойынды жабық қой ұрланып жатыр ғой сенің дұға тілегің сен айтқан дұға тілегіңе сенің ойыңды оқып тұр ана жерден жалаң бас жалаң аяқ келгеннен кейін сенің әрбір тілегіңе қарсылық жасап жатыр міне осындай жағдайда бізде қазір осы ата жолында қанша болса алға жылжып келе енді кез келген адамның болмаса да ә, сол әрбір аққу сұңқардың өзінің рухани дәрежесі өзінің рухани құғат жеткен жағдайда біз ақпарат алып оға мүмкіндік бар қазір сонымен жұмыс деп атырмыз, соныменен қазір қаншама енді түптен жүздеген өз мұңдаған мыңдаған адам рахметін айтып атырды. Да? бірақ соған қарсы біздің мына ібілістің ұрпағы болып мына масқапшы мына жастар соғысып жатыр олар бізді боқтап жатыр сендер секта деп жатырен көрдің ба бала өзі мына қара Палашу деген сенің өзің соны түсінбей отырсың қойған сұрақтың өзі дұрыс емес құранда солар айтқан пал ашқан деген бұл деген аллаға ортақ қосу деген аллаға қарсылық деген пал ашқан пал ашу деген де, енді пал ашу дегенді енді әр нәрсенің айтқан мен барлық нәрсені жұбымен пармен жараттым деген мысалы сен саған сен журналист ретінде сөз зерттеп жүрсің саған сұрақ қойса осы пал ашу дегеннің жұбын сөзін тауып бер десең қазақта бар ғой бірде бір қазір имам да бірде бір философ та жауап бере алмайды ол құранда не деп тұр соны құранда тұр ғой құранда соның жұбы тұр ғой енді Қазақша аудармаса қалеп алды. ол не дейді ой жорушылар құрсын деген ой жору деген не кез келген карта кез келген бір нәрсені алатта соған ия болмаса бір лақтырып жібереді кезін кезінде сондай айтады Мінекі анау деген анау карта деген бұлай түсті дамы шықты шықты сенің өміріңде мынандай болады екен дейді ол ой жору ой жор, ол ақпарат қайдан алып тұр ол өзінің ойынан алып тұр пал деген сол өзінің ойына не келеді соны айтуды пал дейді немесе анау қазір экстрасенстер отыр мен сені санымен қаладым сенің саның ол мына жеті санмен келеді екен мынау келмейді екен дейді да ол білімге сүйенді де ой жорып отыры кез келген білімменен сен адамға осындай рухани дәрежесін сен анықтауға тырысатын болсаң осының бәрі пала ашуға айналып кетеді міне осы қарапайым құранда тұр қой, ғой ой жорушылар құрысын деп енді қазір мысалы айтып біз дейді ана осы саясатта дейді ананы осындай нені мынаны нен ауыстырамыз бәрін осы енді дұрыс енді мысалы бір жағынан дұрыс біліммен әблязовтың қойып жатқаны тұрады енді бөлме иә қойып жатқан мысалы қазір отқан қарама, мына партиялардың қарама қойып мынау сәрсенбаев ә, ә бана ырысбек болсылар айтып жатыр осындай болан мына сайлауды бүйтеміз мынандай боламыз халықтың жағдай, жағдайын жақсарту қой, айналып көгенде, дұрыс қой дұрыс қой бірақ олар ол неге сүйеніп отыр біліміне сүйеніп отыр да пәлен америкада сүйтіп еді ана россияда бүйтіп еді не ол ойдан шығарып отыр да осындай мынандай жағдай болғанда мынаның бәрін осы ауыстырып жібергенде осындай жағдай болады халыққа мына ақшаны осындай бөліп берсе осыдан біз халықтың керемет болып кетеді дейді бұл не палашу пал мінекей ой жору өйткені бұнда негіз жоқ ертең күннің сен ауа қандай болатынын құдайдың саған не үкім түсіретінін немесе сенің ертең өмірің барсың ба жоқсың ба жоқ қой сен белгісіз ғой сондықтан не деді құдайдан не құдай қаласа деп айт деген сонда не ол деген неге құдайдың қалау менен болмаған істің бәрі сенің осы балашуға жатады мейлі назарбаевтың саясаты болсын әбләзовтің айтып атқан бір жақсылық істері болсын <д исплавный> мынау тұрған қарама қарсы саясаткерлердің айтып атқан нәрсесі болсын немесе сені ана психологтар отырды, mm -hmm. сен мынандай болса өтесі бұнан бүйту керек отқан осылардың бәрі адамның жанына рухына ешқандай да әсер бере ал алмайды оған қуат қоса алмайды ол тек құдайсыз құрайсын сынбайды деді осының бәрі балашу болып шығады сол сияқты масқам, сен намаз оқысаң да жәннатқа кіріп сен осындай бес уақыт пәлен күні түнде болсаң ол сен миғраж үшін не сенен осыдан күнәнің бәрі кешірліп кетеді деген осылардың бәрі бала яғни ой жору бұндай жағдайда енді осындай ой жормасын құранда ашықтан ашық ескерткен осындай ой жорушы заман келет білімді осындай халық азғындайды сол кезде мен сендерге періштелерді түсіремін деген яғни хабар береді деген ал өліктерді сөйлестіремін деген алдарыңа бар нәрсені жинаймын деген яғни алла, алланың хикмет түседі сенен неше түрлі хикметтер осы сенің ақылың жетпейтін нәрселердің бәрі түседі сондай заманда сонда да сендер нанушы емессіңдер деген алла қаласа басқа деген яғни алланың қалауына жеткендерде басқа олар басқаша өмір сүреді деп отыр ғой олар оны соны өзгерте алады деп отыр ғой алланың хабарыменен мінекей осының бәрі тұр иә алланың хабары болып тұр ғой алланың хабары енді әр нәрсенің жұбы пары бар да айт енді олар болар айтады бұның бәрі дейді енді қазір масхабшыға айтсаң анау тұрған дармы бар бұның бәрі дейді бұл кәпірлерге түсірген дейді өткенде айтты ғой пендеміз деген кәпірлерге түсірген дейді, дейді осындай жағдайда енді бұның біз не істеуіміз керек жұбын іздеуіміз керек осы аяттың жұбы болу керек деп құранға сөйтсең сөйтсе қырық екінші сүре елу бірінші аятта енді былай дейді алла тағала бір адам баласы менен, бір перде ар, артынан сөйлеседі деген қарап отыр ғой аштан ашып тұр ғойелу ой, бірінші аятта енді Үм. енді қара онда адам баласымен деп тұр ол тек қана мұхамбед пайғамбармен сөйлеседі немесе ябылмаса болмаса ол анау алады анау сенің мынау неменен сенде пір сайлап жатсаң пірлеріңмен сөйлеседі немесе ол анау ел басшыны сайлайсың сонымен сөйлеседі демеген адам баласымен деген бір перде артынан сөйлеседі ол қандай перде ол иманның пердесі перде не тұр ел, перде деген иман бізде сен иман ол ғана соны ғұламалар дәлелдеп кткен жетпіс қабатты перде бар алла тағаламен аласады деген яғни мұхамбед пайғамбарымыз айтқан иман деген жетпіс пұтақты немесе алпыс бұтақты деген яғни байланыстың екі түрі мұхаммед пайғамбарз айтқан ғой иман біздің байланысымыз ғой сол енді осының жұбы енді парын іздейтін болсаң сол алла тағала бір адам баласымен бір перде артынан сөйлеседі немесе көкейге салу сөйлеседі немесе араларынан бір елші түсіріп сөйлестіреді деген елші түсіріп дегеннің өзінде енді ол осыдан кейін мысалы мұхаммед пайғамбардан елші болмайды деп айтып тұрған жоқ араларыңна елші түсіреді деп тұр ғой ол құранның аят, құран деген ә, енді елші. елші деп тұр құранның құран деген енді қиямет қайымға дейін өмірдің ары жалғасатын болса ол ана аяттар да солай ғой күшін өзін алла тағала өзі қай уақытта қай аяттың күшін арттырады немесе кемітеді ол алла тағаланың ісі ғой біз қалай оны біз алла тағала үшін мына аят дұрыс емес деп айта аламыз міне ортақ қосу ғой біз, а, енді осы енді үшіншісі бар енді үшіншісін үшінші, үшінші осындай кезде парыз іздеу керек ал мақұл оған да сенбедің сен көкейге сөйлестір бұндай енді ол дұрыс еместеін ол пайғамбарлар айтылуы мүмкін ғой мұндай жағдайда тағыда оның үш үшінші тұр төртінші түр бесінші түр құранның бәрі айналып келгенде енді неге біз дейді біз сендерді жараттық біз сендердің көкейлеріңе сөз салдық дейді біз сендер сендерге несібелеріңі таратамыз деп тұр біз сендерге сол алланың рахметін осының бәрі айтылып тұр ғой енді құранда енді осының бәрін мен сөйлеу туралы қазір мен жүз деген қоя аламын да бірақ бұны енді қарап отырсаң мына ақылдың негізі байланған бұны ешқандай біздің қазақтың философтары да мынау ұнатқан қазақтың ақын жазушылары да олар өздері түсінбейді өздері түсінбегеннен кейін ана жас балдар бізге ақыл айтып ана құранның өзіне керек нәрсесін алып алады да осыдан соғыс шығ сосын кім жаман ең азшылық Осы әткім ата жол жман секта дейді себебі оған себеп болатын себебі қазір бұрынғы замандарда құранда айтқан сендер алатын болсаң төрт әйел алыңдар деген да бірақ араларында деген сендер әділдік теңдік қалыптастыра алмайсыңде яғни әйел мен әйел сен төрт әйел қасында бір бірін тең болмайды деген Осы тақырып қой енді бәрі ай осы тақырып тең болмайды Өші, болмаса күңдерден алыңдар деген да де, бұл неге бұл рухани осының бәрі астарын біз біздің қуаттық потенциямыз енді осыған келіп тіріті да еркектердің потенциясы төрт абай атамыздың айтқан анадан төртеу туған деген яғни мен рухани тұрда аналық төрт аналық қуатты мен меңгергенмін деп тұр ғой ал пайғамбарымыз не дейді әуелі дейді сен дейді бірінші дейді шүкірлік қылғанды дейді анаңа сосын анаңа сосын тағды анаңа дегенде үш рет айтқан ол не жер ана су ана от анамыз бар Бәр ана аналық қуаттар ғой міне жер ана су ана от ана біз осы үш негізден қуат алумызға төртінші ғана бар біздің анамыз не жарымыз қазақтайдады ғой жарға құдай жақ дейді жанымыз біз жаны анадан пайда болып отырмыз ғой. осы төрт аналық қуатты абай атамыз мен, мен деп тұр ғой атадан алтау мен анадан төртеу туған жалғыздық көрер жайым жоқ дегеннің өзінде астарында тұрған. біз осындай қуаттың осындай сөздердің бәрін жоғалтып алғаннан кейін жаңағы бастап тақпыр қайтып келеміз біз осыдан кейін енді бәріміз алдықта та енді ақылымыз қысқарды біз білімге ақылымыз байланды көміз іблістің ұрпағына айылып кеттік іблістің ұрпағына айланып кеттік бұндай жағдайда енді не келді бұндай жағдайда біз тыңдауды қойдық қазір біз қандайне біз өзіміз анау бала ашып жүріп ә, шыныменен мынау құдайдан осындай сырқат белгісі хабар алып жатқандарды балашы деп атаймыз соған сенеміз ана жас балдар оның ақылына тәнті боламыз өйткені ол неге ол құран арабиядан оқып келген деп мінекей біздің ақымақтығымыздың бәрі қай басталып тұр осы айналып келгенде бізді жоғарғы ел басқарып отқан ақпараттың басында отырған осылардың бәрі ана қубастанып кеткен бүкіл өріснеден ажыраған осылардың бәрі біліммен ой жарушыға айналып кеткен міне қасірет қаяқта тұр қасірет біздің айналып келгенде әй дейтін әже қой дейтін қожа жоқ үлкенім жоқ үлкен ақсақал жоқ бәрі жазушының бәрі бар жазған бәрі өзінше ғылым болады да осылардың бәрі ой жоруменен біз дейді осындай өздерінше кино шығарып жатыр өздерінше шығар халықты түзетеміз деп жатыр осылардың бәрі біздің киномыз біздің мәдениетіміздің бәрі ой жоруға бал ашуға негізделген бірақ біздің қоғамымыз да біздің бұныз басқа жаққа келеті мүлде біз өміріміз соған сәйкес келмей жатырмыз алланың берген түсіріп жатқан қуатын алуға біз ешқандай сәйкес келмей осыдан қырылып жатырмыз қырылып жатқан себебіміз өзбек халқы 20 миллионға көбейген кезде біз бар болғанда болғаны бес алты ақ миллионға көбейдік бар болғаны міне жақсы аға менде деген сырқат белгісі мен неге қозғап кеттім иә yeah. мен алдында деген ә, жаңағы президентке үміткерлерге сіз сырқат белгісін айттыңыз иә yeah. сонда келіп маған бір сұрақтар қойып жатыр ыыы ә, аблязовқа ә, ә, сырқат белгісін қоймайсыңдар деп соған қойып берсін қойып беріңі сұрайды сондықтан келесі видеомыз соған арналсын